Қаңтар қырғынынан кейін 2,5 жылдан 3 жылға жақын уақыт өтті ғой енді. Ешқандай да жақсы жағына өзгеріс болған жоқ. Теріс жағына регресс өзгерістер болып жатыр. Өйткені билік бұрынғыдан да қатты радикалданып, тотальный қысым болып жатыр. Мысалы қараңыз, қаңтар көтерілісінен кейін қаншама бас көтерген белсенділердің басын шауып, қамап, соттап, абақты қайдап жатыр. Марат Жыланбаевтар, Асқар Сембай, Әйгерім Тілеужан әуежайды басып алды деген жаламен мысалы, басып алуға тырысты деген жаламен. Қалас Нұрпейісовтер мысалы, саяси көзқарас үшін сотталып кетті қанша жылға. Саяси көзқарас емес, тіпті қарапайым әлеуметтік мәселені талап еткен үшін Жаңаөзендік Ержан Елшібаев та бірнеше жылдан бері қамауда отыр мысалы. Жақында естіп жатырмыз, Жаңаөзендік Жадыра Досекеева деген қарындасымыздың басына да қара бұлт үйіріліп жатыр екен. Бұл нені білдіреді? Бұл биліктің бұрынғыдан да озбыр бола түскен, бұрынғыдан да қатая түскен, күн өткен сайын күш алып, қанды балақ режим қанжарын қайта қайрап отырған, қит еткенді қиып түсіп, қымс еткенді қырқып түсіріп, репрессия жүріп жатыр деп айтуға болады. Бұл бағытымен Қазақстанда ешқандай да болашақ жоқ, менің ойымша. Қазір бұл елде датыңды айтсаң далдалың шығарады, ақиқатты айтсаң абақты да шірейсің, шындықты қолдасаң шынжырдан босамайсың, азаттықты талап етсең атыласың, бостандықты талап етсең бұғауда боласың, теңдікті талап етсең тепкіге ұшырайсың. Сөйтіп отырып біз қалайша азат қоғамда өмір сүріп жатырмыз деп айта аламыз. Билік бұл қоғамды жақсартуға қазіргі таңда ештеңе де жасап жатқан жоқ. Біздің барлық капиталды бауырына басып алған биліктен қазаққа қайыр болмай тұр қазір. Мен бұған дейін де сұхбаттарда өзімнің пікірімді білдіргем. Мәселе жоқ. Мен қаңтар оқиғасынан кейін айта қаларлықтай қазақ қоғамында басқа бір нелерде мен өзгеріс болды деп есептемеймін. Жаңа Қазақстан, ескі Қазақстан, бәрі бір Қазақстан мен үшін. Тұрмаған қазақ болмады ғой Маңғыстауда. Бірнеше күн тұрдық. Қаңтар оқиғасы қайталануы мүмкін, бұл бағытымен кете берсе. Бірақ әңгіме ол қайталанған қаңтар көтерілісінің қазаққа қайыры бола ма, болмай ма? Әңгіме сонда. Ұйқысырау. Мұның бәрі де әу баста қиялда құрылған. Қаһармандар мен жендеттердің саны, ереуілдер мен үндеулердің ақыры, ресми ақпараттардың мәтіні, оған деген менің болжалды жеркенішім, бұның бәрі де әу баста қиялда тұрғызылған. Олар қиял қамалы қирамау үшін өткен көпірлерін өртеп отырды. Төккен көз жасы мен шеккен азабын айтты, күнәға баладық, күнә да құдайлық деді. Бұның бәрі де әу баста қиялда тұқырылған. Ескі жаңа өзен көшелерінде де, аспан тамып тұратын Алматыда да қазақ болып өмір сүру мүмкін емес секілді. Тек алдымызда күтеді бізді, үстіне өрмекшілер тор құрып үлгерген қалың тұман. Онда билік болатын болса, мәдениет жағына қарай көп қызмет жасайтын еді. Мәдениеттегі олқылықтарды оны толтырып, соған көп назар аударған болады. Егер билікке қолымызға тиетін болса, қазіргі мынау әділетсіздік жайлаған қоғамды түгел иллюстрация жасар керек деп ойлаймын. Осы халқым жақсы жағдайда, бір жарқын болашақта өмір сүрсін дейтін азаматтарға қолына билік тиіп, әділеттік салтанат құратын қоғамда жүздесуге жазсын деп тілеймін.